Сәлем жасайық. Бүгін біз салыстырмалы теория элементтерінен келген бір есеп талдайтын боламыз, бірақ осы есеп осы жолы ұзындық жайлы. Масса және де уақыт жайлы есептер талдап өткен болатынмын. Мына жерде бір подсказка шығатын болады. Ал бүгін ұзындық жайлы, ұзындықтың кемуі жайлы. Бұлай дейді, релятивистік қозғалыс кезінде дененің ұзындығы бастап ұзындығынан 25% кеміді. Яғни бұл дегеніміз бастапқыда L0 100% деп алатын болсақ, демек соңғымыз бізде 25% кеміді, демек бізде 75% болып қалды деген сөз. 75% бастапқы ұзындығынан. Яғни бұны біз бөлшек түріне келтіретін болсақ, 0,75 L0, яғни біздің L-іміз тең болып тұр 4-тен 3 L0 деген сөз. Негізгі формамыз жазып алайық. 1 минус v квадрат бөлінген c квадрат мінекей. Және орнына қоятын болсақ, 4-тен 3 L0 тең болады L0. Түбірдің астында 1 минус v квадрат бөлінген c квадрат. Бастап ұзындықтар қысқарды. Енді түбірден құтылу үшін біз оны квадратқа квадратты жіберетін боламыз. 3-тің квадраты 9, 4-тің квадраты 16 тең 1 минус v квадрат бөлінген c квадрат. Орындарын ауыстырып жесек болады. Қалай десең, v квадрат бөлінген c квадрат деп тең минус 1 бөлінген 9 бөлінген 16. Ортақ бөлім берейік. 16-тан 9 алсақ 7 шығады. Сонда v квадрат бөлінген c квадрат тең болады 7 бөлінген 16. Есеп аяқталған жоқ, бізге мына жерде v-ның өзін табу керек. Бірінші квадраттардан құтылайық ол үшін. Квадраттардан құтылатын болса, бізде сонда v бөлінген c тең болады 7 түбірдің астында қалып қояды, және 4 өз орнында тұр. Осы жерде біз пропорция арқылы біз v-ны табатын болсақ, түбір астында 7-ге жара жылдамдығы көбейтіліп 4-ке бөлініп кетеді екен. Яғни бұл жерде дұрыс жауабымыз E жауап болып кетеді екен. Талдау ұнаған болса, достармен бөлісіп кет. Егер осында бір қиын сияқты есептер шығарғанды немесе менің талдап берген қалайтын болсаң, Инстаграмға жазсаң болады, фотосын жібер. Ағай, мінекей осы есеп қиналып жүрмін, талдап беріңіз десең, талдап беретін боламын. Ал Инстаграм қайда десең, описаниеде тұр, сол жерге тіркеліп қойды да ұмытпа. Келесі талдаулар кездескенше. Сәттілік тілеймін.